Түркістанда алғаш рет гипотермиялық аппарат орнатылды. Бұл медициналық жабдық гипоксияның ауыр түрімен туған сәбилердің бас ми жасушаларын қалпына келтіруге көмектеседі. Жаңа құрылғы демеушілердің көмегімен облыстық перинаталдық орталыққа берілді. Мамандардың айтуынша туасап шетінейтін сәбилер өлімінің 60% тікелей гипоксиямен байланысты. Яғни орталық жүйке жүйесінің зақымданып, бас ми жасушалар бүлінеді. Соның салдарынан нәрестелер туғаннан кейін шетініп жатады. Өткен жылдың өзінде облыстық перинаталдық орталықта 40 бала тыныс жолы ақауымен дүниеге келген. Абырой болғанда қиындықпен болса да олардың барлығын дәрігерлер аман алып қалыпты. Егер осындай гипотермиялық аппарат болғанда әлдеқайда жеңіл болар еді, дейді ақ халаттылар. Этот аппарат, который искусственно Бұл аппарат өте нәзік және өмірлік маңызы бар жұмысты атқарады. Яғни өте мұқият, дәл мөлшермен қажетті температура деңгейінде нәрестенің денесін немесе бір бөлігін салқындатады. Тұрақты температуралық ықпал қан айналымын түзуге және сәбидің бас миы жасушасы еді. Сондай ақ зақымданған бөліктерінің қалпына келуін бақылауға мүмкіндік береді. Құны 17 миллион теңге тұратын жабдық нөмір 3-ші облыстық перинаталдық орталыққа демеушілердің көмегімен сатып алынған. Әзірге бұл өңірдегі баға жетпес жалғыз аппарат саналады. Орталық жаңа технологиялармен қамтылып жатыр. Мәселен, мұндағы медициналық газ беру жүйесі автоматтандырылған. Станция дыбысы науқастарға кедер келтірмес үшін сыртқа орналастырылған. Внедрили музыкотерапию. Сонымен қатар орталыққа музыкалық терапия енгіздік. Дәліздер мен әр бөлімге жеке-жеке дыбыс қондырғысы орнатылды. Олардан шыққан жанға жайлы баяу әуен, ол да емделушіге жақсы әсер етеді. Өткен жылы Түркістан облысында бірыңғай медициналық ақпараттық жүйе іске қосылды. Оның көмегімен мамандар барлық ауруханалар мен емханалардың жұмысын бақылай алады. Перзентханалардың жұмысы сандық жүйеге көшкен. Перинаталдық орталықтарда цифрлық бағдарлама арқылы ПАКС жүйелерінде орнаттық. ПАКС жүйесі дегеніміз бұл мынау УЗИ рентген аппараттардағы түскен изображениеларды прямой электрондық медициналық картаға жүктеледі. Кез келген уақытта науқас өзінің осыдан бір жыл бұрынғы немесе там бір ай бұрынғы банағы кескіндерді өзіне жүктеп алуға немесе басқа қалаға барып көрсетуге осындай несі бар. Сондай ақ өңірде бала туу көрсеткіші аздап төмендегені байқалады. Мәселен, 2018 жылы 58237 бала дүниеге келсе, 2019 жылы бұл көрсеткіш 55000-ға дейін төмендеген. Оның себебін дәрігерлер де нақты айта алмайды. Жандос Жұмабек, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістаннан.